Ал ресми Кабул Пәкістанмен шекарада болған атысқа байланысты көрші елдің басшылығына наразылығын білдірді. Торхам шекара өткелі маңында екі елдің жауынгерлері бір-біріне оқ атып, Ауғанстанның бір сарбазы қаза тапқан. Сондай-ақ Пәкістанның екі, Ауғанстанның бес жауынгері жараланды. Осы оқиға кезінде 9 бейбіт тұрғын да жапа шегіпті. Олардың арасында балалар мен әйелдер де бар. Ауғанстан қорғаныс министрі орынбасарының мәлімдеуінше атыстан Пәкістан әскері бастаған. Ал бұл ел шекаралық ауданда қақпа орнату жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ал бұл екі мемлекет арасындағы қол жеткен келісімдерге қайшы деседі. Әйтсе де Ауғанстан билігі бұл мәселе дипломатиялық жолмен шешілетініне үміт артып отыр.